ары қара мал сатып алуға бөлінген 180 миллион теңге жоқ. Ақтөбелік фермер мемлекеттік бағдарлама қаражатын басқа мақсатта жұмсаған. Батыс өңіріндегі бірегей университет Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінде 7200 студент білім алып жүр. Оның ішінде Қазақстанның басқа өңірлерінен келгендер де бар. Балалардың қатысуымен болған көлік апаттары жиілеп кетті. Жыл басынан бері 11 оқыс оқиға тіркеліп, 2 бала қаза тапты. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар студияда Салтанат Оңғар. Ақтөбеде түрмеден шыққан азамат қайта қылмыс жасаған пробация қызметі тексерісінен кейін ол қайтадан темір торға тоғытылды. 58 жастағы ер адам 2017 жылы кісі өлімімен аяқталған денсаулыққа қасақана зиян келтіру бабы бойынша істі болып 9 жылға сотталған болатын. Кейбір сотталушының шартты түрде мерзімінен бұрын босатылуы 2 жыл 8 ай мерзімге бас бостандығынан айыруға ауыстырылды. 2023 жылдың маусымында ол пробациялық бақылауды белгілеу арқылы шартты түрде мерзімінен бұрын босатылды. Алайда сотталған адам бірнеше рет ұсақ бұзақылық жасап, қоғамдық жерде мас жүрген. Тексеру кезінде бірнеше рет тұрғылықты жерінде болмаған. Ағымдағы жылдың 12-20 ақпан аралығында республика аумағында есептегі әлемі жедел іс-шарасы өткізілуде. Осыған орай Ақтөбе қаласы аумағында 1800-ге жуық есептегі элемент санатындағы тұрған тұлғаларды тексеру жұмыстарын жүргізілуде. Мысалға, Ақтөбе қаласы аумағындағы мерзімінен бұрын шартты түрде бұрын босатылған есебінде тұрған тұлға бірнеше рет әкімшілік бұзушылық жасап, және де полицияның қойылған шектеуіне бұзып, соның нәтижесінде оған қатысты ұсыныстар жолданып, мерзімінен бұрын шартты түрде босатылған мерзімін айыруға сотқа жолданған болады. Жазадан жалтарып жүр. 11 ақпан күні Ақтөбе ойыл тас жолында жол апаты болды. Салдарынан бір адам оқиға орнында жан тапсырды. Ал апат себепкері бостандықта жүр дейді зардап шеккендер. Қаза тапқан азаматтың туысы әділдік іздеп арнамызға келді. Айда Кадыржан қызы тарқатады. 11 ақпан күні сағат 3-те Ақтөбе ойыл тас жолында жол апаты болды. Белгілі болғандай оқиға орнында ВАЗ-2115 автокөлігі мен Toyota Land Cruiser көлігі соқтығысқан. Салдарынан оқиға орнында ВАЗ-2115 көлігінің жүргізушісі 45 жастағы Арман Айжарқов көз жұмды. Марқұмның артында кәмелетке толмаған 5 баласы қалды, ал көлікте болған 2 жолаушы, яғни жан тапсырған ер адамның анасы мен інісі жарақат алды. Кейін олар ойыл аудандық ауруханасына жеткізілді. Көліктің түгі қалған жоқ дейді марқұмның туыстары. Біздің мәселе кешегіде Хабда трасса жолында 11-ші ақпан күні осы жылдың 24-ші жылы ВАЗа 2115 көлігімен жаңағы Land Cruiser машинасы жол апатына ұшырайды, бір-біріне түйісіп. Land Cruiser машинасындағы Имангазин қарсы бет жолға шығып, біздің көлікте келе жатқан мен ішіндегі 3 адам. Бірінші ол ата-енем, екінші қайнағам, и үшінші тоже қайным. Үшеуін алдыңғы жақтан түйіп жаңағы жол апаты болады. Жол апатының нәтижесіне мен қайнағам сол жерде көз жұмады. Қайным мен енем сол жердегі ойыл ауданы ауруханасына шұғыл түрде жеткізіледі. Дәл қазіргі уақытта олар сол жерде больницада жатқан. Ал апаттың себепкері қазір бостандықта жүр, оған жаза қолданылмапты. Сол күні жүргізуші жолдың қарсы бетіне өтіп, алдағы жүк көлігін басып озбақ болған. Осы сәтте қамен қаперсіз келе жатқан қарсы бағыттағы көлікке соқтығысады. Іс сотқа жетті, бірақ жол апатының басты фигуранты жоқ дейді марқұмның туысы. Айтуынша, бір отбасын асыраушысынан айырған адам зейнеткер, қанжылап қалған туыстары әділдік орнап, рөлде болған адамның жазаға тартылуын талап етіп отыр. Прокуратураға да шағымданған. Ендігі жерде жаңағы Имангазин деген Toyota жүргізушісі бостандықта жүр. Бізді қазіргі мәселе сол қинап тұр. Себебі сол кезде жаңағы милициялар бүкіл өз бақытта жаңағы шараларын бәрін жасап, қағаз жүзінде бәрін оформление жасап жіберсе, прокуратурадан қамауға отказ келіп тұр. Оның себебі жаңағы жасы 65-ке келген, жаңа жергілікті тұрғын, өзінің мекен жайы бар, любой уақытта шақырған кезде келеді деп, соны себеп қылып, оны тергеуге дейінгіге қамауға алмай отыр, соны себеп қылып. Қазіргі таңда біздің адвокаттар облыстық прокуратураға шағым жазған.
ол шағым әлі жауабы жоқ. Заңгер Нұрбек Әлжановтың айтуынша, егер күдікті бұрын соңды сотталмаған және Қазақстан Республикасының азаматы болса, сонда ақ тұрғылықты мекен жайы болса, іс бітпейінше күдікті бостандықта болады. Әзірге тергеу жүріп жатыр, егер күдікті кінәлі деп танылса, ол қамауға алынатын болады. Іс бойынша барлығы дұрыс. Егер ол азамат Қазақстан Республикасының азаматы болса, сонда елде тұратын болса, жол көлік оқиғасы қасақана расалмады десек болады. Жол көлік оқиғасы ол немқұрайлықтан болады, сондықтан әзірге іс бітпейінше күдікті бостандықта болады. Егер оның кінәсі мойындалса, ол қамауға алынады. Аида Катажанқызы, Влад Рагушев, Тәулік. Ақтөбелік фермер мемлекеттік бағдарлама қаражатын басқа мақсатта жұмсаған. Ірі қара мал сатып алуға бөлінген 180 миллион теңге жоқ. Бұл қаражат сыбаға мен агробизнес бағдарламалары аясында бөлінген. Қазір прокуратура алаяқтық бабы бойынша іс қозғады. Үш фермерге қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Бір іс сотқа жолданған. Ақтөбе облысының прокуратурасы, Ақтөбе облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің бірлесіп, агроөнеркәсіптік кешен саласындағы мемлекеттік бағдарламалы іске асыру бөлінген бюджет қаражатын пайдалануының заңдылығын тексеру нәтижелері бойынша кредиттік қаражатты мақсатсыз жұмсау фактілерін анықтады. Аграрлық кредит корпорациясы, акционерлік қоғам Ақтөбе филиалымен сыбаға және агробизнес мемлекеттік бағдарламаларын бойынша шаруа қожалықтарына ауыл шаруашылығы жануарларын сатып алу үшін кредиттік қаражат берілген. Алайда үш шаруашылық пен ірі қара малдары сатып алынбай, жалпы сомасы 180 миллион теңгеден астам несие қаражаты басқа мақсаттарға жұмсалған. Қылмыстық құқық бұзушылық белгілерінің болуына байланысты материалдар экономикалық тергеу департаментіне жолданды. Өңірде жол апатының қаза тапқан балалар саны өскен, өкінішке қарай әрбір төртінші жол көлік оқиғасы кәмелетке толмаған жеткіншектердің қатысуымен болып жатыр. Ата-ана тарапынан қадағалау аз, дейді полицейлер. Раушан Сисенбаеваның репортажында толығырақ. Қазіргі кезде жасөспірімдер тәртібін түзеу полиция тарапынан атқарылатын күрделі шаралардың бірі болды, дейді тәртіп сақшылары. Жыл басынан бері жасөспірімдердің қатысуымен 11 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 2 бала қаза тапқан. Әртүрлі дене жарақатын алған мектеп оқушыларының саны да 10-нан асады. Бұл жерде айтып өтетін келеді, жаңағы балалардың рейдтік шаралар жүргізу барысында 2023 жылы, өткен жылы 168 жасөспірім автокөлікті құжатсыз басқарған анықталып отыр. Яғни жасөспірім баланың жүргізуші куәлігінсіз деген сөз. Сонымен қатар жылдың басынан бастап осы биылғы 24-ші жылы 23 факті анықталып отыр. Осыған байланысты қазір мына білім басқармасымен бірігіп ата-аналардың және де осы автокөлікті жүргізген жасөспірімдердің қатысуымен және де педагогтардың қатысуымен осындай іс-шара, жаңағы профилактикалық іс-шара алдын алу мақсатында іс-шара жүргізуге жиналып отырмыз. Мұғалімдер мен ата-аналар жасөспірімдердің қатысуымен өткен кеңейтілген жиында тәртіп сақшылары балалар төтенше жағдайлардан қорғау мәселелерін көтерді. Мәселен, өткен жылы кәмелеттік жасқа толмаған жүргізуші куәлігі жоқ 168 жасөспірім полиция қолына түскен. Олардың арасында жол ережесін бұзғандар да бар. Қызық бітпесін айдадым, көмек ретінде дос балама көмектессін, үйіне апарса керек болды, сонымен апарысқан ба. Ну, сонымен ұсталдық қой. 17 жаста болдым. Қазір сол немен келіп тұрмын осы жаққа. Тәртіп қатаймай, жағдай түзелмейді. Кеңейтілген отырыста сөз алған полицейлер ата-аналар тарапынан жеткіншектерді жіті қадағалап, бақылауды күшейту керектігін жеткізді. Мектептердегі ата-аналар комитеті де түсіндірме жұмыстарын жүргізуі тиіс, дейді тәртіп сақшылары. Раушан Сисенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Батыс өңіріндегі бірегей университет Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінде 7200 студент білім алып жүр. Оның ішінде Қазақстанның басқа өңірлерінен де келгендер бар. 20% шетелдіктеріндені Үндістан, Пакистан мен Өзбекстан азаматтары. Денсаулық сақтау министрлігінде бекітілген 49 мамандықтың 28-і бойынша маман даярлайды. Десек те, университеттің осы өңірге қажетті мамандарды даярлап үлгермейтінің мемлекеттік емханаларда дәрігерлер жетіспейтінін естіп қаламыз. Оқу орнының тыныс тіршілігі жайлы Дастан Ағынтаев әңгімелейді. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университеті осыдан 66 жыл бұрын ашылған. Осы уақыт аралығында талай мықтыларды даярлап шығарған бірге оқу орны. Профессорлар, медицина ғылымдарының докторлары, ғалымдар тілеп шыққан қара шаңырақ. Қазір мұнда 7200 студент білім алып жатыр. Түлектерден кейін резидентуралық оқуға жіберілмек. Қазіргі таңда университетімізде бізде 7200 студент білім алуда.
Оның ішінде мына 20% бұл шетелдік студенттер, біздер білесіздер, негізінен біз мына Индия, Пакистан, Өзбекистан, Ресей Федерациясынан да бар студенттер келіп біздің осы халықаралық факультеттерде білім алып жатыр. Енді болашақ дәрігерлер, бұл енді мына бакалавриат интернатурын бітіргеннен кейін бұл қазіргі таңда жалпы тәжірибелік дәрігер болып жұмыс жасай алады, бірақ арнайы бағытта қызмет жасау үшін міндетті түрде резидентурадан өту керек, мамандық дайындықтан өту керек. Резидентураның ұзақтығы мамандықтың түріне байланысты 2-3-4 жылға созылады. Дәрігерге сұраныс әркез бар. Бұл мамандардың иелері жұмыссыз қалмайтыны анық. Өзге мамандықтардың ерекшелігі ақ халаттыларға қойылатын талап жоғары. Адам өмірінің арашасыз да дәрігер. Тек таңдаған мамандығына салғырт қарамай білім алу шарт. Оқу орны былтыр бітірген 818 түлек облысымызда қалып жұмыс істеуде. Өңірде дәрігер маманды тапшы. Ресми ақпарат бойынша 202 медицина қызметкерлерінің орны бос тұр. Оның 108-і облыс орталығында, 94-і ауылға қажет. Жалпы енді мына басты міндет біздерде осы оқу бітірген біздің түлектердің жұмысқа орналасу мәселесі. Өткен жылы біздер 818 түлекті оқу бітіргеніне байланысты жұмыс орындарына жіберген болатынбыз. Жұмысқа тұру пайызы 98.7% қазіргі таңда құрап отыр. Негізінен басым көпшілігі осы Ақтөбе облысына, Батыс Қазақстан облысына, Маңғыстау облысына, Атырау облысына, Қызылорда облыстарына барып өздерінің еңбек жолдарын жалғастыруда. Биыл біздер қосымша 1121 осы жылдың қорытындысы бойынша түлектерді осы практикалық денсаулық саласына жұмысқа жіберуге жоспарлап жатырмыз. Батыс өңіріндегі бірегей медициналық университет Ақтөбедегі жоғарғы оқу орындары арасында дамыған инфрақұрылымы ерекшеленеді. Тек соңғы жылдар ішінде екі ірі нысан көпқабатты жатақхана мен көпсалалы спортзал салынған. Қазір 2700 студент жатақханада жатыр. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінде оқу ақысы жылына 1,250,000 теңге. Былтыр мемлекет 207 грант медицина факультетіне, 77 грант педиатрия факультетіне, стоматологияға 12 грант бөлінген. Дастан Алантаев, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде қоқыс шығару мәселесі шешімін тауып келеді. Тұрғындар тарапынан шағым аз. Біреулер қыста тұрмыстық қалдық көлемі азаяды, бұл заңдылық десе, енді бірі коммуналдық қызметтің жұмысына риза. Алайда күн жылынып, жағдай қайталануы мүмкін деушілер де бар. Ақтөбеліктер жауапты орындар аталған мәселеге бейжай қарамаса екен деген тілек білдіруде. Келесі бейне материалға назар аударайық. Бұл Алматы ауданына қарасты Ыбырай Алтынсарин көшесі. Көріп тұрғанымыздай, маңайда шашылып жатқан бірде бір қоқыс жоқ. Тіпті контейнерлері де жаңарған. Тұрғындардың айтуынша, өткен темір контейнерлерінің орнына сыйымдылығы жоғары контейнерлер орнатылған. Қазір жағдай қалыпқа келді. Күз мезгілінен бастап қоқыстар үздіксіз шығарылып жатыр. Үш апта бұрын алаңға жаңа контейнер орнатылды. Содан бері қоқыстар далада жатпайды, себебі бұрын көне контейнерлерге қоқыс демей жерде жататын. Обычно здесь. Бұған дейін бұл жерде қоқыстар шашылып жататын, кейін жаңа контейнер орнатылды. Білуімше, қоқыстарды аптасына бір рет шығаратын секілді. Не жалуемся? Бәрі жақсы, ешқандай шағымым жоқ. Өз басым қоқыс шығаратын техникаларды көріп тұрамын. Қазір қалада қоқыс шығару жұмыстарына қатысты ешқандай мәселе жоқ. Аптасына екі рет мердігер мекеменің жұмысшылары қоқыс шығарып тұрады. Техникаға жиналған үйінділерді қалалық полигонға апарып тастайды. Аида Қадыржанқызы, Влад Рогушов, Тәулік. Жұмыртқа бағасы қымбаттауда. Қостанай облысының жұмыртқасы ірі сауда желілерінде 638 теңгеден тұр. Ал жергілікті Рамазан зауытының жұмыртқалары сатылымда жоқ. Сарапшылар жұмыртқа бағасының өзгеруі маусым аралық құбылыс деген болатын. Тақырыпты Дастан Ағынтаев өрбітеді. Жұмыртқа бағасы шарықтап тұр. Әлеуметтік тағамның бұл түрі күнделікті қолданыста. Жергілікті Рамазан құс фабрикасының өнімі супермаркет жерлері мен дүкен сөрелерінде тез өтіп кетіп жатыр. Кәсіпорын жылына 180 миллион жұмыртқа шығарса, оның тек 30% ғана Ақтөбе нарығына арналған. 70% кәсіпорын экспорттап отыр. Қазір таңда 180 миллион жұмыртқа жылына өндіріп жатыр. Қанша пайызы қалады дейсіз ба? Қазіргі таңда примерно 30% қалады шығар біздерде, қаланың өзінде. Қалғаны сыртқа кетіп, сыртқа кеткенде ол Орал, Атырау, Ақтау,
басқа региондарға кету мүмкін. Жергілікті өнімге қашанда сұраныс жоғары дейді мамандар, алайда жергілікті кәсіпорындар оны қанағаттандыруға қауқарсыз. Ақтөбелік жұмыртқа көрші Атырау, Ақтау мен Батыс Қазақстан облыстарында сатылып жатыр. Рамазан серіктестігі бірінші санаттағы жұмыртқасын 52-54 теңгеден сатады. Қазір маусым, жазда жұмыртқа арзандайды деп уәде берді кәсіпорын басшысы. Бұл сатып алушы мен сатушының, яғни птиц фабрика мен көтерме сатумен сатып алушылармен арасындағы ара контрактылық неге байланысты болады жаңағы. Ол разны болуы мүмкін сына. Бірінші санат 52 теңгеден 54 теңгеге дейін сондай аралықта болуы мүмкін. Жазда түсіп сына, арзандайды. Жергілікті өнімнен бөлек Қостанай облысына келген жұмыртқаның бағасы супермаркет желілерінің 638 теңгеден сатылуда. Ендігі кезекте шетелдік жұмыртқа өнімін сату тоқтатылады. Бұл мақсат ішкі өнімді көтеру үшін қолданылмақ. Жергілікті тұрғындар жұмыртқаны күнде қолданылатын болғасы арзандатудан сұратуда. Осы қандай жұмыртқа таңдайсыз, қайда аласыз, қаншадан? Деревенский таңдаймыз, самый лучший, первый сорт. Енді, например, бір айға қанша жұмыртқа кетесіз деп? Алпыс штук. Бұлтыр деді 500 сондайын жуасын деді, қазірден 600-ден аспаратып. Осын жұмыртқаның қазір деген, бұрын шама жұмыртқа әрлеу болатын еді, қазір деген ұсақтап бұрат бірше, жылдан жыл деген. Жалпы шетелдік несін тоқтатып атыр дейді, жалпы шетел жұмыртқаларын аласыз бөлсіз бөліңіз? Оны біз білеміз, шетелдік мен осы өзімізді көл, осы қалан Ақтөбенді мен деймін, по-моему, алатын осы. Рамаза серіктестігі сыртқа нарыққа шығатын кәсіпорын, өйткені мұндағы жұмыртқаның 70% көрші облыстарға экспортталып жатыр. Ақтөбеде құс шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлер жоқтың қасы. Себебі бұл салығы субсидия бөлінбейді, ал құс өсіру ісі қыруар қаржыны талап етеді. Ауыл шаруашылығының басқармасы мамандарының айтуы бойынша балапан сатып аламын деушілерге қолдау бар, тек ниеттілер жоқ. Дастан Антаев, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Еліміздегі мектептерде сабақтың басталу уақыты өзгермек, шешімді уақыты белдеуі ауысқан соң әкімдіктер қабылдайды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев ведомство бірыңғай уақыт белдеуі өзгерген соң жергілікті әкімдіктер сабақтың басталу уақытын қайта қарауға мүмкіндік беретінін айтты. Мысалы, таңертеңгі сағат 8:00-де оқуды бастайтын мектептер 8:30-да бастауы мүмкін. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Елімізде гепатитті жұқтырғандар саны бір жылда 4 есе өсті, көпшілігі жедел вирусты гепатит А диагнозы қойылған деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Сарапшылардың айтуынша Б және С гепатиті симптомсыз өтетіндіктен тіпті бұл ауруға шалдыққанын білмей жүре береді. Қазақстан 2022 жылмен салыстырғанда 4 еседен астам өсіп отыр. 100 мың халыққа шаққандағы ауру саны 10 мыңнан асады. Гепатит бауырдың қабынуы, ол асқынса түрлі ауруларды тудырып, тіпті өлімге әкелуі мүмкін. Б мен С вирустық гепатиттері жыныстық қатынас арқылы және инъекциялық препараттарды қабылдау кезінде жұғады. Кейде нашар зарарсыздандырылған маникюр немесе тату салондарында да жұғу қаупі бар. Оқу ағарту министрлігі мектепте намаз оқыған оқушыларға қатысты тексеріс бастады. Желіде оқушылардың мектепте намаз оқыған видеосы тараған еді деп хабарлайды Тенгриньюз.кз. Әлеуметтік желіде тарап жатқан жазбадан бір топ баланың сәждеге жығылып жатқанын байқауға болады. Олардың арт жағында мектеп партасы көрінеді. Спорттық киім киген бозбалалар қай мектептің шәкірттері екені әзірге белгісіз. Оқиғаның қай өңірде болғаны да беймәлім. Жалпы заң бойынша оқу орны дарында діни құлшылық жасауға тыйым салынған. Ведомство өкілдері сабақ барысында құлшылық жасауға рұқсат берген білім ошағын анықтап, шара қолдануды көздеп отыр. Қазақстанда 12,18 мыңнан астам шетел азаматы жұмыс істейді. Қазір Қазақстанда шетелдік жұмыс күшін пайдаланатын 1657 жұмыс беруші бар екен. Олардың 456 мыңнан астамы Қазақстан азаматы жұмыс істеп жүр. Дені құрылыс саласында еңбек мигранттары келетін негізгі елдер Қытай, Үндістан, Түркия мен Өзбекстан.
Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Еліміздің 8 өңірінде ауа райына байланысты жолдар жабылған. Ал Ақтөбедегі жағдай қалай? Жолда тұрып қалған көліктер қозғалды ма? Былтыр Ақтөбеде шетелден әкелінген 37 мың автокөлік заңдастырылды. Арасында автоконструкторлары да бар. Планета дүкенде бүкіл отбасыңызды киіндіріп, ақшаңызды үнемдеңіз. Алдағы уақытта Елек сауда үйіндегі киім дүкенінің жабылып, тұрғындар қалашық ауданындағы базарға көшуіне байланысты, сіз барлық ассортиментке, оның ішінде киім кешек, аяқ киім, сөмке, тоқыма бұйымдарына 40% жеңілдік аласыз. Сіздерді таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 8-ге дейін күтеміз. Айта кетейік, 1 ақпаннан бастап 10 наурызға дейін Планета дүкеніндегі киімдердің барлық түріне 40% жеңілдік жүреді. Біздің мекенжайымыз Кеңес Нокин даңғылы 44-б, 2-ші қабат. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR коды бар жарнама. Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 8 өңірде ауа райына байланысты жол жабылды. Олардың қатарында Абай, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Алматы, Жетісу, Қарағанды мен Қостанай облыстары бар. Ал Ақтөбе облысында жағдай тұрақты, барлық жол ашық. Қазіргі уақытта республикалық маңызы бар автожолдарды қысқы күтім ұстауға 43 бірлік техника мен 96 адам жұмылдырылған. Қазіргі таңда Ақтөбе облысының республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының барлық бағыттары бойынша автожолдар ашық, ешқандай көлік қозғалысына шектеулер жоқ. Былтыр Ақтөбеден шетелден әкелінген 37 мың автокөлік заңдастырылды. Арасында автоконструкторлары да бар. Тіркеу жұмыстары аяқталғанымен әлі де мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының табалдырығын тоздырып жүргендер жоқ емес. 8 мың көлік уақытша есепке қойылса, мыңнан астамы конструкторлық есепке тіркелген. Легализация басталғалы бері бұл 2023 жылдың басынан бастап, 2023 жылдың 30 желтоқсанына дейін Ақтөбе облысында 37 мың шетелден алып келген автокөліктер рәсімделді. Оның ішінде 8 мыңы уақытша есепке қойылды, мыңнан астамы бұл конструктор болып табылады. Түскен тағдыр.
келім боп кірген сол бөлме, қабірме, алғашық боп қолымын ұстаған адамым әзірейлім екен. Қатыгездіктен қор болған. Анаң қайтыс болыпты. Жәннеттің жердегі азабы. Менен құтыла алмайсың, Жәннет. Шерлі жүрек, дүйсенбі мен жұмар алғында, 20:00-де хабар арнасында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рик атыв арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220 250 222 300. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар, білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10-да және 20:40-та көріңіздер.